Қызылорда облысының атқамінерлері су алу қаупы бар 30-ға жуық аймақты күндіз-түні кірпік қақпай күзетуі қажет, себебі жаңа қорған ауданында тағы да су тасқыны болуы мүмкін. Бүгін облыс басшысы Қырымбек Көшербаев апат аймағына арнайы барып, ахуалдың әлі күрделі екенін мәлімдеді. Тауда қар көп өткенді көрдік. Бұл жер жауынмен бұзылса, біздің ептікті бізге тағы қауіп. Ол кезде мен жалғыз ағаштың суын беріп бұзамыз. Жаңа қорғанға арнайы барған аймақ басшысына осылай деп тұрғындар мұңын шақты. Әуелі қарғын судан естерін жия қоймаған елді сабырға шақырған Қырымбек Көшербаев апаттан келген зардаптарды өз көзімен көрді. Үйлерінің қабырғасы қақырап кеткендерге бюджеттен тыс көздерден әлеуметтік көмек көрсетілетіндігін жеткізді. Зиян тиген екі үйді су басып кеткен, сондықтан ішінде мүгедегі бар екен, оған жаңағы бюджеттен тыс мүмкіндіктерді пайдалана отырып тиісті көмек жасалынсын. А біздерге жаңағы актімен бәрін бітіргеннен кейін заңның талабына сәйкес ұсыныстарды берсеңіз, қанша қаражат керек, бәрін шешіп береміз. Ол жағынан ешқандай облыстан көмек көрсетіледі. Десе де таудан аққан судан бөлек биыл Сырдария өзенінде асау мінез танытуы мүмкін деп күтілуде. Келетін судың қоры жылдағыдан мол көрінеді, ал Шардара арнасына сыймай тұр. Көксарай су қоймасы да екі аптадан соң ернеуіне жетпек. Оның үстіне биыл Шардарадан келетін су мен сең қатар жүргелі тұр. Бұл жығылғанға жұдырық болуы мүмкін. 1 март күні біз есебіміз бойынша осы границаға келеді, бұл жаңа мұздың жүруімен қатар келеді. Осыған байланысты біз де жаңа ұсыныстар бердік. Су ресурстары комитетіне, министрлікке осында төмен қарай келетін суды азайту туралы. Өз азайтқан кезде біз мысалға осы судың өткізу несін елді мекендерге басқаға мынадай қауіп төндірмей бір қалыпты өткізу мақсатында. Жиын соңында облыс әкімі бейәдеп қылығымен тілшілердің назарына іліккен аудан әкімінің орынбасарын да сын тезіне салды. Аудан әкімінің орынбасары Қаржыбек Бүркітбаев, сіз жаңағы мемлекеттік енді жаңа мемлекеттік қызметтің өзінің этикасы да бар ғой. Сондықтан қандай жаңа күрделі жағдай болса да сыпайы түрде шыдамдылық көрсету керек. Қанша жерден күйіп кетіп жаңағы құмыңды әкеліп жатырмын, үйіңнің жағын қорша дегенде сыпайы жеткізуге болады. Сондықтан мемлекеттік қызметте жүрген барлық азаматтар қатаң ескертемін. Ескерту аймақтың өзге де басшыларына жасалды. Сең мен су елді мекендерді шайып кетпеуі керек. Атқамінерлер болса, облыстың су алу қаупі бар 30-ға жуық аймағын күндіз-түні күзетуі қажет. Мөлдір Қожахметова, Қайрат Рабаев, 7 арна, Қызылорда облысынан.